Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен кезекті аппараттық кеңесте егін жинау науқанының барысы талқыланды. Сондай-ақ облыстағы өрт қауіпсіздігінің қамтамасыз етудің кешенді шаралары пысықталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жиын барысында биылғы жылғы өнім 15 центнер жиналып, былтырғыдан 5 центнерге аз болған айтылды. Биыл облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес мал азығының қысқы қоры бойынша 5000 түк шөп жиналған. Оның өзі былтырғы шөп қорымен қоса есептегенде. Баяндама жасаған ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы осынан келген қуаншылық егін түсіміне едәуір әсер еткен айтады. Бұл жамдары көңіл көншітпейді. Дәнді және дәнді бұршақ дақылдар 1000 гектарға, майлы және қант қызылшасы 16 гектардан, картоп 17 гектарға, бақша 373 гектарға, мал азығы 15-те 6 гектарға кем отырғызылды. Масақты дақылдардың өнімділігіне тоқталатын болсақ, жалпы 384 мың гектар жер жиналуға жоспарланған болатын, бірақ нақты орақ кезінде 4-те 5 мың гектар жарамсыздыққа ұшырағаны анықталды. Жиында облыс әкімі мол өнім алу үшін тұқым мен тыңайтқышқа көп көңіл бөлу керектігін, облыста сұйық май, күріш пен қарақұмық жетіспейтінін айтты. Күн тәртібіндегі екінші мәселе бойынша төтенше жағдайлар департаментінің басшысы баяндама жасады. Сөзінше, облыс бойынша биыл 500-ге жуық өрт оқиғасы орын алған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6-ға аз, дейді ол. Бүгінде облыста 139 өрт сөндіру техникасы бар. Оның 20-дан астамы тозығы жетіп ескірген болса, Байзақтағы жойқын жарылыстан біраз техника өртеніп кеткен. Облыс аумағындағы 1451 өрт гидранты жұмыс жарамсыз. Облыс басшысы төтенше жағдайлар департаменті мен Меркі, Сарысу, Жамбыл аудандар әкімдерінің жұмысын сынға алды. Байзақ пен Сарысудағы жағдайдан сабақ алып, төтенше жағдайлардың алдын алуды қарастырды. Барлығының өрт қауіпсіздігі жөнінде тексерулеріміз керек. Олардың дайындығы қалай, техникасы қалай, ертең қалай болады. Мынау бізге өте бір үлкен жақсы сабақ болуы. Одан кейін шешілмей жатқан мәселелерді ол тек қана жаңағы мынау тергеу жұмыс тобына іліп қоймауымыз керек. Біз техниканы жөндеуіміз керек, еріктілерді оқытуымыз керек. Еріктілерге жаңағы заң бойынша оларға жаңағы права беруіміз керек. Жиын соңында аймақ басшысы Сарысу ауданы әкіміне үйлердегі газ баллондарды, гидранттардағы су қорын тексеруді тапсырды. Басқарма басшылары жұмыстарына салғырттық танытып, нақты шаралар қолданбайтынын айтты. Сөзден іске көшу керек. Айгүл Пралиева, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.